Ашығалың трибуны газетіне жабылу қаупы төніп тұр. Бүгін басылым ұжымы осылай деп мәлімдеме таратты. Редакция ақпаратына сәйкес, Алматы қалалық әкімдігі шығу жиілігін бұзды деп әкімшілік іс қозғаған. Ал басылым қызметкерлері өздерінің жазғы еңбек демалысында болғандығын хабарландырудың ашығалыңда басылғанын алға тартады. Сондықтан да бұл істің саяси астары бар деп бағалайды. Бұл жерде ешқандай да жаңағы заңға қайшы нәрселер жоқ. Біз оны әкімшіліктің өзіне де айттық, өкілдеріне де айттық. Олар енді бізге қозға дегесін қозғадық, арғарай жаңағы барлық заттардың дұрыс-дұрыс еместігін сотта дәлелдейсіңдер деген сияқты уәж айтты. Сондықтан енді біз жаңағы бұның тек қана саяси тапсырыспен болып отырғанын екенін білеміз. Ашық алаң газетіне қатысты іс әкімшілік кодекстің 342 бабының 4-ші тармағы бойынша қозғалып отыр. Егер сотта айып дәлелденсе, газет шығарылымы 3 ай мерзімге тоқтатылуы мүмкін. Бұл тәуелсіз газеттерге қатысты бірінші жағдай емес. Осыған дейін «Правда Казахстана» мен «Правдивая газета» басылымдарда 3 айға тоқтатылған болатын. Осындай жаппай жазалауларға мән берген әділсөз қорының төрайымы Тамара Қалиева, билік бұл заңдарда тиімсіз бақтар үшін ұстап отыр дейді. Нарушение периодичности издания. Иә, басылымның жиілігін бұзу деген норма бар, бірақ оны алып тастайтын мезгіл баяғыда жетті. Себебі бұл заң бұзудың қоғамға, мемлекетке ешқандай зияны төндірер қаупі жоқ. Кеңес кезінен бергі өте қатаң санкциялар кімге керек? Неге олар әлі күнге күшінде? Бұл заңдар халықтың саяси репрессия, саяси айдаулар жүріп жатыр деп ойлауына мүмкіндік береді. Күшін жою керек. Ашық алаң басылымы енді сотқа дайындалуда. Жеңілген жағдайда халықаралық ұйымдарға шағымданамыз дейді. Ал заңгерлер болса, бақ туралы заңды түгел жоймай, отандық бақтың бағы ашылмайды деген пікірде.